Бүгін исі мұсылман қауым үшін қасиеті ерекше құрбан айт мейрамы басталды. Үш күнге созылатын ұлық мейрам еліміздің түкпір-түкпірінде ерекше аталып өтіп, қазақ таласы мерейлі мерекенің шарапатын сезінетіні анық. Астана қаласындағы алып құлшылық ордасы Әзірет Сұлтан мешітінің үлкен залы таң атысымен ақ жамағатқа лық толды. Азанымен Алланың үйіне қарай жүгіріп, айт намазының белгіленген уақытынан бір сағат ерте жиналған жамағат Құран аяттарын тыңдап, құлшылық ғибадаттарын жасады. Айт намазы оқылмас бұрын мешіт мінберіне Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының нәйіп мүфтиі, Әзірет Сұлтан мешітінің бас имамы Серікбай Қажы Сатыбалдыұлы көтеріліп, қасиетті құрбан айт мейрамының хикметін түсіндіріп, қадір қасиетіне тоқталды. Астана уақыты бойынша сағат тілі таңғы 7-ні көрсеткенде сап түзеген қалың жамағат айт намазын оқыды. Намаз соңынан кейін бас мүфти Ержан Қажы Малғажұлы еліміз бен жеріміздің амандығын тілеп, жамағат пен дұға жасады. Бүгінгі таңды пайдаланып, мынау құрбан айтты жағдайы бар азаматтар бос жіберіп алмау керек. Алла Тағаланың әр бізге бұйырған ісінде біз үшін жақсылық бар. Біз үшін. Мысалы, жаңағы бір ғана малды әкелдіңізде Алла разылығы үшін, Аллаға жақындау үшін сойдыңыз. Енді бірінші кезекте өзіміз үшін үлкен сауап бар. Әр қылтаны үшін бізге сауап жазған. Екінші, осы жаңағы қоғамда өмір сүріп жатқан әл-ауқаты төмен жағдайы жоқ адамдарға да осы бір жылына бір рет құрбан айт ол кісілер үшін үлкен бір мейрам. Сондықтан осы құрбандықты жіберіп алмау керек. Егер Алла Тағала бізді келесі құрбандыққа мына сен жеткізе ма жеткізбей ма, осы құрбан өтіп кетсе біз өкінуіміз мүмкін, шіркін ай, сондай сауаптан мен қалып қалдым деп. Азанымен әдемі таза киімдерін киіп, үстіне хош иіс сеуіп, айт намазын оқуға келген жамағат намаз аяқталған соң құрбан шалуға асығады. Әрі қарай мереке өзінің барлық сән салтанаты мен имандылық думанына жалғасып кете барады. Тек Астананың тұрғындары ғана емес, сырттан жолы түсіп, елордаға келген меймандар да айт намазында ағайынмен жүздесіп, сол мерекелік көңіл күйді сезіне алды. Бүкіл Қазақстан халқын осы келген құрбан айтпен құттықтаймын. Әзірет Сұлтан мешітінде міне бүгін халықтық толы, іші де сырты да. Соның ішінде немеремен осы біз менде келіп отырмын, Семей өңірінің Аягөз қаласынан келіп отырмын. Алла Тағала елімізге, жұртымызға, халқымызға Алла Тағала денсаулық берсін. Мың бір атты пәледен, жүз бір атты қатерден сақтасын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Күллі мұсылман қауымы асыға күтетін құрбан айт мерекесі де міне келіп жетті. Бізге бүгін жамағатпен бірге айт намазын оқу Әзірет Сұлтан мешітінен бұйырыпты. Таңмен таласа тұрып, жолай тәкбірін айтып, Алланың үйіне ағылған астаналық жамағатта есеп жоқ. Еліміздегі ең үлкен мешіттің ішіне сыймай қалып, намазды сыртта оқуға мәжбүр болған ағайынның қарасы да қалың. Айт күндері әрбір үйде дастархан жайылып, туған туыс, дос жаран, көрші қолаң бірін бірі аралап, дәм татысып, өзара мәре сәре болысатын мереке екен ақиқат. Астанадағы мешіттердің қызметкерлері жамағаттың қуанышын еселеу үшін мешіттердің алдында бүгін күні бойы ұлттық ойындардан жарыстар ұйымдастыратын болады. Нұрмат Мансұр, Берік Мырзабай, Асыл Арна, Астанадан.